Ливия жағалауында мигранттар отырған қайға аударылып, 150 адам жоғалып кетті. Біріккен ұлттар ұйымының босқындар жөніндегі агенттігі олар суға батып, қаза табуы мүмкін деп отыр. Оқиға Эль-Хомс қаласының жағалауы маңында болған. Ағаш қайықтағы 300-ге жуық мигрант Еуропаға жетпек болған. Олардың көбі Африка мен Араб елдерінен. Дегенмен 147 адамды жергілікті балықшылар құтқарып алған. Аман қалғандардың айтуынша, көмек келгенге дейін босқындар теңізде 7 сағаттай жүзген. Қазір олар қалаға жеткізілді. Жақсы тұрмысыз деп, бастарын қауіп кеткен мигранттар осы трагедия үшін миграция жөніндегі халықаралық ұйымды кінәлап отыр. Апаттан 7 жастағы ұлым қаза тапты. Барлығы да сол ұйымның кесірінен. Мен оларға бірнеше рет барып, өзім үшін, балаларым үшін көмек сұрадым. Алайда құлақ аспады. Енді маған ештеңе керек емес. Тек еліме қайтқым келеді. Негізі жыл басынан бері жерорта теңізінде 600-дей мигрант қаза тапқан. Сондықтан Біріккен ұлттар ұйымының жоғарғы комиссары Филиппо Гранди мигранттарды құтқару жөніндегі бағдарламаны қайта іске қосуға шақырып отыр.